Қайырлы күн достар. Бүгін өте дәмді, нәзік, сүтті қыз тортын жасаймыз. Менімен бірге болыңыздар. Қамырына қоюлатылған сүт, сары май, жұмыртқа, ұн және қамыр қопсытқыш қажет болады. Креміне клегей, қант пудрасы және де творожный сыр қажет болады. Біріншіден жұмыртқамызды және де қоюлатылған сүтімізді бірге қосып араластырамыз. Кейін майды ерітіп, массамызға қосамыз. Ұнды міндетті түрде електен өткізіп, қамыр қопсытқышты қосамыз. Осындай массыз шығу қажет. Пергамент қағазының үстінен дөңгелек қып сызып, 2-3 қасықтан салып, 180 градуста 5-6 минут пісіреміз. Менің жас каналыма тіркеліңіз. Енді кремін жасаймыз. Клегейді сахарный пудрамен миксерлейміз. Кейін творожный сырды қосып, қоюланғанша араластырамыз. Енді тортты жинаймыз. Тоңазытқышқа міндетті түрде 6-7 сағатқа сіңгенше қойып қоямыз. Баршаларыңызға ас болсын.